Ағылшыныңызды жүйелі түрде дамытқыңыз келеді ме? Ағылшын деңгейін көтергісі келетіндерге English Progress курс туралы айтып бергім келеді. Beginner-ден upper-ге дейін барлық деңгейге арналған курс. Көп адам ағылшынды үйренуді бастап, жарты жолда тоқтап қалады. Неге? Себебі оларда жүйе жоқ. Бірақ бұл курс жүйелі түрде, нақты қадаммен ағылшынды үйренгісі келетіндерге арналған. Бес деңгейге: beginner, elementary, pre-intermediate, intermediate және upper intermediate деңгейлеріне арналған 97 жазылған өте қызықты сабақ. To be or not to be. Быть или не быть. Болайын ба, болмайын ба. Сабақтар тіл үйренуге арналған ең ыңғайлы платформа Edvibe-та құрастырылған. Бұл платформада сіз тыңдау, жазу, оқу, сөйлеу, сөздік қор, бүкіл дағдыларды үйренесіз және платформа автоматты тұрғыда жауаптарыңызды тексеріп, сізді түзетеді. Және бұл платформада танымайтын сөздердің аудармасын сөзді екі рет басып қарауға болады. Бұл курс арқылы жүздеген адам өз деңгейін көтерген. Сіз өз бетіңізбен оқысаңыз да, нақты бағытпен алға жылжисыз. Тек бүгін және ертең сіз осы және тағы басқа 5 курсты 428 мың теңгенің орнына бар болғаны 49 990 теңгеге алып кете аласыз. Осы курстардың барлығын алу үшін менің жекеме «6 курс» деп жазыңыз.